Коронавирустың Цербер деп аталатын жаңа штамы Европада жаппай таралып жатты. Ресейде Церберді жұқтырған науқастар тіркелді. Мамандар жаңа штам Қазақстанға да келет деп қауіптенеді. Инфекционист дәрігерлердің айтуынша, бүгінде тұмау жіті респираторлық вирустық инфекцияның маусымы басталады. Салдарынан омикронды ауыздықтау қиынға соғуы мүмкін. Елімізде өткен тәулікте коронавирус жұқтырған 66 адам тіркелді. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, қазір 720 науқастың 70-і стационарлық, 650-і амбулаториялық ем алып жатыр. Екі адамның жағдайы өте ауыр, бір азамат өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған.